Сәлем, бұл рубрикада біз ең қызықты, ең жиі қойылатын сұрақтарға жауап беретін боламыз. Кеттік, бастайық. Жандос, қай нарықта сауда жасаған жақсы? Форекс немесе крипто? Негізінен келетін болсақ, нарықтың түрі значение бермейді. Себебі біз қолданатын анализдағы стратегиялар мен құралдар кез келген нарыққа жараса береді. Единственное различие бұл жерде фундаментальный анализ. Акцияда ол бөлек, криптовалютада бөлек және форексте бөлек. Қайсы саған более түсінікті, сол нарықта сауда жасай берсең болады. А так ақша бәрінде бар. Форексте айына $500 табу үшін қанша ақша керек? Бұл жерде айына $500 табу үшін қолыңдағы ақша маңызды емес. Бұл жерде рискқа байланысты. Сен үлкен ақшамен $500 таба аласың, және кіші ақшамен, допустим, $50 тура сол $500 тапсаң болады. Барлығы сенің духыңа байланысты. Насколько ты такой сильный в плане трейдинга. И екінші момент, бұл жерде жаңағыдей адамның ойлау қабілетіне тоже байланысты десек те болады. Өздерің байқайсыңдар ғой, жаңағы базарда екі адам аяқ киім сатып отыр. Екеуінің обороттарында 5 миллион теңге бар. Просто біреу 1 миллион табады, ал біреу жаңағы 5 миллион үстіне тағы да 5 миллион жасай алады. Айтып өткендей, бұның барлығы тікелей саған байланысты, қолыңдағы ақшаңа байланысты емес. Сол криптода қай монеталар жақсы трейдингта? Вообще я советую қалай ақшаны выделить на 3 части. Бір бөлігі, допустим, 30%, пусть ол строго биткоинда болсын. Екінші бөлігі орташа монеталар, және Solana, Ethereum, BNB сияқты қымбат, более-менее қымбат монеталарда. Ал қалғаны барлығын, в принципе, волатильный монеталар оқып қойсаң болады. Самое главное, ұмытпа, сен кішкентай суммаға сделкаға кіру керексің. Себебі сенің $10 волатильный монеталарда бірден 2 сағаттың ішінде $100-200 әкеле алады. То есть, так что мында будь осторожнее. В итоге менің жауабым қандай? Ең жақсы әрине биткоин мен эфирим болады для стабильности. Үлкен ақшаны тез арада табу үшін саған уже волатильный монеталар керек. Психология жағы қалай ол трейдингта? Расымен де біз психология жайлы көп айтамыз, бірақ көбісі түсінбейді, о чем мы вообще в целом говорим. Негізінен келетін болсақ, кім онлайн түрде жұмыс жасайды, олар түсінеді. Үйде онлайн жасаған адамның жұмыс емес көрінеді. Допустим, сен егер әке шешеңмен бірге тұратын болсаң, олар сен постоянно бір мусор төгіп кел, магазин барып кел, ыдыс-жууды жұмсау мүмкін. То есть сен жұмыс істеп отырғаның көрінбейді, бір өкінішке орай. И поэтому мында личное состояние өте маңызды. Ешкім саған кедергі жасамау керек. Сондықтан кофейняға, түрлі ресторандарға барып жұмыс жасайтын адамдар жұмыс жасауының себебі осыда. Қысқасы, психология жағы саған ешкім кедергі етпеу керек, сенде спокойный, жақсы настроение болу керек. И желательно погода, жаңбыр жауатын погодаларда көбірек ақша салуға тырыс. Почему-то так развито трейдингта именно. Жаңбырлы погодаларда біз өте көп ақша таба алады екенбіз, чем күн жылы болған кезде. Сол курс оқыған соң сразу нәтиже жасай аламын ба? Опять же, саған байланысты тікелей біз барлық құралдарды беруге дайынбыз. Біз не только саған жаңағыдей анализ жасауды үйретеміз, біз қосымша саған еще сигналдар беріп отырамыз. Біздің саудамызды қайталап, сен, в принципе, ақша табасың. Но егер де сен по жизни еріншек адам болсаң, әрекет жасауға ерінетін, қорқақ, или саған біреу келіп көмектескенін қалаптысаң, то әрине сенің ешқандай нәтиже шықпайды. Өйткені менің кейбір оқушыларым бар, сигналдарды көреді, бірақ қайталап сделка ашуға ерінеді. В итоге олардан ештеңе шыққан жоқ. Ал біреулері бар, сигналдың бар екенін білмейді, өздері оқып, тез арада курстың ақшасын ақтап, уже 1 миллион, 2 миллион табысқа шығып кеткендер тоже бар. В принципе, барлығы сенің настойчивостыңа байланысты. 2 ай жақсы ақша таптым, бірақ соңғы кездер айналыспаймын. Соны не істесем болады? Негізінде, ұзақ уақытта, допустим, және 2-3 ай бойы ақша тауып келе жататын адамдар тоқтап қалады. То есть уже ары қарай айналысқысы келмей қалады, жалығып кетеді. Ондай жағдайлар менде де болған, уже часто болып тұрады негіздер. И что я могу сказать? Тут надо расслабиться, отдохнуть и попробуй басқа стратегиялар үйреніп көруге. Потому что трейдинг это очень скучная профессия. Жалпы қаржы саласы өте скучный. И поэтому, если саған вдруг скучно болып кетсе, бірақ ақша тапқың келеді, форекстан криптаға қосып көр, криптовалютадан басқа жаққа, алтынмен поторгуй, қосымша стратегиялар ізде. Ең бастысы, чтобы скучно болмас үшін, әрине мында орта керек. Егер де сен жанындағы адамдар тоже трейдингпен айналысатын болса, сенде ешқашан бұндай проблем болмайды. Менде 1 жыл так опыт бар, бұрынғыдай жақсы ақша таба алмай жүрмін. Соны не істесем болады? Опять-таки, қара, определенный бір стратегиялар өмірде де және бизнесте де солай. Определенный стратегиялар саған мысалы үшін айына 500 мың теңге алып келіп отырса, егер де сен сол 500 мыңды 700 мыңға көтерген кезде, саған уже совсем басқа стратегиялар, басқа әрекеттер, басқа ойлау қабілеті керек болады. И поэтому мында я просто советую побольше книг читать. Трейдинг ол да бизнестің бір түрі. Мында трейдингке қатысты кітаптардың оқудың қажеті жоқ. Просто бизнеске қатысты, психологияға қатысты кітаптар оқысаң, қалай сенің миыңа үлкен сумма кіреді, то есть сен оны сенесің.
сол кезде сен уже жаңа стратегиялар пайда болып жақсы ақша тауып бастайсың. Сол қосымша сұрақтарың болса міндетті түрде астындағы сілтеме арқылы бізге жазыңыздар. VIP каналға тіркеліңдер, каналға лайк, подписка и маған кофеге 2-3 теңге салып жіберіңдер десең. Шучу. Всем пока.